Енді анасы Алла Тала бұйырған күні әлбетте ақылықты да боламыз. О, біздер елі жүрі кемпір қары болып қартайып баратқан жоқпыз ғой. Уай бо, енді не алма анар болар ма едік ағасы? Әлбетте, сен күтетін ақылық хаққында мен де ойлаймын. Мен де ақылымды бауырыма басып, басына сипаласам деймін. Лекін һәм мен нәрсе бенденің ойлағандай бола бермейді ғой. Перзент Алладан, соңнан сұрайық. Біздерді тезірек сондай бақытты күндерге жеткерсін. Ағасы көріп тұрсыз ғой, апармаған жерім қалмады. Өзіміздікі де импортный еді. Туатығын қатын, қышын туатығын еді. Асқан мен болмайды. Ниетті тұрлау керек анасы. Елі Құдай қалесе бір етек ақтарын қасында орын таба алмай жүрерсең? Меніңше, оларды ажырастыруымыз керек. Не? Денің дұрыс па? Әй, сен не деп тұрсаң өзі? Ауа, менің денім дұрыс емес. Қашан қарасаң, мен айыпкермен. Маған қара, анасы, тілім бар деп әр нәрсені сөйлей берме. Түсіндің бе? Ау, той болғанда елі көп ақ болған жоқ қой. Ау, үш жыл болды ғой. Гәпті бөлме, үш жыл болама, он жыл болама. Балаң ұсы келінмен жасайды. Егер бейперзентлік себебі 100% келіннен болса да, бұндай сөздерді айтатын орның жоқ. Меніңше, доктор олай демеген солай ма? Деген демейсің? А? Ауа, солай. Болды. Онда артықша гәпке орын жоқ. Өз сондай. Менің гәплерім артықша. Мен не қиыншылықтарды сізбенен желкеме тұрып көрдім. Осы бала кішкентайлығында не азапларды көрмедік. Сонда да басқа хайалларға ұқсап, еркек адам қожалықты өзі бағу керек деп ойламадым. Алма піс, аузыма түс демедім. Міллет етіп отырғаным жоқ. Мемлекеттің жұмысында да істедім. Не істесем де, сізбенен мәслихаттестім. Сізге сүйендім. Енді не? Бала сүйіп, ақылық сүйіп, бауырыма басайын десем, енді менікі артықша болып қалды ма? Сабыр. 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 Ау, аға. Ерман, кел балам. Ау, апа. Сізге не болды? Жылап атырсыз ба? Шай, Гүлшоқра. Гүлшоқра. Келеге айтпай қой. Гүлшоқра. Кел, келе бер қызым. Кел, отыр. Балам, қызым. Шаңарақтық мәселе шығып қалды. Соған һәммеңіздің пікіріңіз керек болып тұр. Гүлшоқра. Қызым. Бұл үйге келгеніңе де онша көп уақыт болған жоқ. Соған қарамаса шағарамызды ағзасына айландың. Ене екеміз сені келініміз емес, қызымыз деп қабыл еттік. Жақсы шағарақтан тәрбие алғанын көрініп тұр. Менің мәслихатым соңнан ібарат. Біздердің барлық арзу арманларымыз сіздерге қарап қалды. Біздер қатарлы айрым ағайларымыз, қоңсы қобаларымыз ақылық той бер батыр. Әзірше, сіздердің он гүліңізден бір гүліңіз ашылған жоқ. Құдай қалесе, анаңыз екеуміз сіздердің тілеңіздеміз. Біздер де ақылық көруді қалаймыз. Дұрыс па, анасы? Қалада қанша тәуіп, палкер, доқтырға бәріне бардық. Пайдасы болмады. Енді соңғы бір қарарға келуіміз керек. Соңғы қарар нес, апа? Соңғы қарар дегенім, нені дұр істеу керек. Бұндан артығына шыдап болмайды, балам. Нені дұр істеу керек дегенің не өзі? Сабыр. Енем дұрыс айтып атыр. Докторлардан нәтиже шықпады, өзіңізді білесіз. Сіз үйленуіңіз керек. Гүлшоқра. Дұппа дұрыс. Қызым, бұл қапты бір айттың, екінші қайталама. Баламызды бір мәрте үйлендірдік.
сол өмірлік болсын. Егер біздерді ата-енем ажырастырып жібермекші десен, қателесесең. Біз сіздердің бірге болуыңызды қалаймыз. Дұрыс па, анасы? Дұрыс па деймін? Балам, сен бұл гәптерге қапа болма. Анаң сенің басқалардан кем болмауың үшін қанша минет етті. Тек арқы жүкті желкесіне тартты десем қате емес. Сені оқытты, шоқытты адам етті. Енді қалған жаны анаңды асырауың керек, балам. Бұл өзінің шатлығын, қуанышын ақтылармен бірге көрісі келеді. Солардың жүзінде көрісі келеді. Оның да қалбі, көкірегі, мекірге толы. Сол мекірді ақтыларына бергісі келеді, балам. Аға, мен де жораларыма ұсап, перзенті болуд қалемет деп ойлайсыз ба? Лекін не қылайын? Келініңізде біреудің перзенті. Енді өзіңіз бір мәслихат берің. Сіз не десеңіз сол. Сіз не ойланып қалдыңыз, ағасы? Күні кеше телевизордан ана бір 10-15 бала асырап сақлаған Шоумақ мұлтыплар шаңырақ ақында кино көрмедім. Ауа, мен де көрдім. Хәммесіне теңдей мехір берген екен. Ол ұрыс уақытында болған. Ауа, ұрыс байтында. Хәзір парақатшылық қо. Неден кемісіміз бар? Мехір болса жетерлі. Әсіресі апасында, я? Мен бұл гәптерді қашаннан бері анығырақ анаңыз ақылық дәртін қозғалды беріп ойлап едім. Осы ұсынысқа хәмі разы ма? Ағасы, бұл істе асыққан болмайды. Және танымайтын жердің баласы қандай болады? Өзіңдікі болғанға не жетсін? Гәпті бастауға бастадық. Енді бір қарарға келуіміз керек. Пікіріңізді айтын, анасы? Мейлі. Расыман. Расыман. Дұрыс. Шаңырақта барлық адамлардың пікірі бір жерден шыққаны, бұл үлкен гәп. Және бір нәрсені келісіп алуымыз керек. Нені, аға? Айрым адамлар жетінің басын сипаласа, кейін өздері перзент болып кететін туралы гап бар. Оны өздеріңіз ескен шығарсыз. Ауа естік. Бір жағына өздеріңіз ұсынан үміттесіз, солай ма? Табиғи ғой, аға. Табиғи емес. Біз перзент алып отырған екенбіз. Біздердің мақсатымыз де. Осы нәрестенің атынан өз балаларымызды көбейтуді тілеу емес. Түсіндіре алдым ба? Ашығын айтың, аға. Оқып алың, балаларым. Біз бір перзентті сақлап асырап алсақ, оны өз баламызды етіп қабыл етуіміз керек. Егер соңнан кейін Алла талан бізге ақылық берсе де бермесе де, оған деген мүнәсібетіміз өзгермеуі керек. Гәплеріңізді түсіндік, аға. Тек олма, қыз ба айтпадыңыз ғо? Соны айтың, ағасы. Олма, қыз ба? Ол бала бола қойсын. Құдай қалесе үлкейгеннен кейін үкелеріне, қарындастарында бас болып жүреді ғо? Я? Қайдан мен, әй Алла, Құдайым ұсы бойлаған істеріміз оңынан келіп, Құдайым ұсы үйлеріміз ақылық шауыққа толып, етеклеріміз ақылық шауыққа толып, солардың шас күні көрі не себетсін. Ау мен, Алла Кәкбір. Өзімізді қабылғанға не жетсін.
Сабыр. Балам, ананың айтқан гәптеріне қапы болма. Хәзірше қошламай тұр. Ертең перзентті алғаннан кейін соның иісіне тоймай, хәттегі сіздерген қолларыңыз ұстатпайтын болады. Міне мен айты дерсен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Азат Хамидовичке тиесілі адамлардан қоңырау болмадыға, сағат оларда World Agro фирмасының уәкілі шартнамаға қатынасы ұңыстып өтін жетіп атыр. Ал бірақ біздер олардың басекілісі болған Food Expo фирмасы менде жақынан байластамыз. Не қыламыз? Шартнаманы бекарлаймыз ба, қатынасамыз ба? Шақырды ма, әлбетте барамыз. Аха. Шеріктің конкурентіменен де жақсылап байланысып алуымыз керек. Сонда олар хәтінен асып кетпейді. Яқшаға түсінікілі. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Уа алейкум. Жаңа цехтің ашылуына орынбасарыңыз бар ма? Ешкім бармайды. Оларға және бір сабақ болсын. Елі қарап тұр. Олардың бизнесін әзілетіп, өздерімізді күшейтудің жолын ойлаймыз. Түсініклі ме? Түсініклі. Қабылдау қонада адамлар күтіп тұр еді сізді. Біреуі қоңсыз бан дейді. Бір-екеуі ағайыныңыз ба? Олардан қанша пұл алдың? Яға оға. Насыраға алмадым. Абайлы бол. Тыныш жүр. Менің шартнамаға кетуге қанша уақытым қалды? 20 минуттай уақыт бар. Яқшы, шақыр. Насыраға, шайыңызда келін. Бопты, рахмет. Ассалам алейкум. Уа алейкум ассалам. Келін, келін. Қайдың отыр. Рахмет, рахмет. Інші көтір. Кен. Ауаның қалай? Шүкір, шүкір. Жақсы келдіңілер ме? Шүкір. Қалай өздеріңіз, арман жұмыслар менен? Хош, қызмет. Менің атым Сапарбай. Ауа. Мынау балам. Есіңізде ме? Бір уақлары қосша бауылда қоңыз тұрар едік. Тие берсін әкеңіз абат менен сонда жақын жора едік. Жақсы қатынасып жасадық. Ауа. Мұны балам қамалып шығып еді. Оо. Осы балам жаман адамларға қосылып кетпесін, бұзылып кетеме деп, жұмысқа жайластырайын, бір тынышланып жүрейін деп алдыңызға келіп едім. Базарда ақша жинаушы етіп қояйын ба? Хайялар менің таласып, ақша жинай аласам ба? Не үндемейсің? Әзілдестім, ақсақал, әзілдестім. Солай болсын. Ол орынға бару үшін қанша ақша керекілігін білесіп ақсақал өзі? Ауа. Енді мені тісілеп, үйрене қойсын деген еді ғой. Дұрыс. Маған қара балам, есіңді жейдің ба? Я елі сол жақты қалеп тұрсам ба? Яқ, болдаға.
Болған болсаң, гәпімді тыңла. Жаңадан құрылып отырған біздерде объект бар. Ол жерде қызмет көрсету орынлары іске түсіп отыр. Барып сол құрылыста сілейсең. Таяр болғаннан кейін әрмесі өздеріңізге қалады. Ақыл менен сілесеңіз, тама-тама көл болады деген. Түсіндің бе гәплерімді? Түсіндім аға. Әй, бәрекелі, бәрекелі. Ол жерде бір талай кафе, химчистка, түрлі тұқалар бар. Анауымның ұстаханалар да бар. Соларға басыңды тықсаң, жақсылап жұмыслеп кетсің жақсы. Бәрекелі. Егерді ізіңнен, басқа бір жаман гәплерді естісем, менен жақсылық күтпе. Яқшы, ісілеймен. Келістік. Бәрекелі. Енді құда қалесі сізді ұялдырып қоймайтығын шығар, Насыр өнім. Яқшы, яқшы болды. Ал, сен шығып тұр балам. Мен бе? Бияқ, паспортын алып қал. Мейлі? Кете берейін бе? Қош. Балаңның үйлену мәселесі не болды? Енді жұмысқа орынластырсақ. Тапқан тұтқанын жинап, тойды өзіміз бір ләзін сілейтігін шығарымыз. Енді үйленеді дейін. Ауа да? Онда, құрылыстан тапқан тұтқаны еш нәрсе болмайды аға. Сол үшін бір жерге орынластырып, стаждам жүргізіп қоямыз, ақшасын ала береді. Бопты, болады, болады. Бәрекелі, рахмет. Паспортын алдың ба? Паспортын алдым. Жүнді жақсы болды. Бұл жігітті сауда орайына жұмысшы етіп рәсімелестіріп қоясаң. Мейлі, мейлі. Кейін айлығын әкесі алатығын етіп жаздырып қоясаң. Яқшы. Паспортын әкесіне қайтарып бер. Мейлі. Паспорт өзіңізде тұрса, көліңіз қатерден болады. Дұрыс. Ауа дұрыс, дұрыс, дұрыс. Рахмет. Берекет тап, Насыр әнім. Берекет тап. Енді балаңның жүріс тұрысына үтібар бермесең болмайды. Ауа, болады, болады. Егер аяғын сәл қия басқанын естісем, мен... Құдай сақласын. Енді сізді ұялдырып қоймайтығын шығар. Айлығының 50%-ін сен ұсылап қаласаң. Хау, неге? Ертең үйленген уақытта қайтарып береміз. Келістік пе? Бәрекелі. Жинап-жинап тойға жердім дегісе? Сондай болады. Бәрекелі. Рахмет, Насыр әнім. Ләйім со, ұл қызларыңыздың рахатын көрін, өміріңізден берекет табың. Рахмет. Аман болын, яқшы. Әй, бәрекелі. Өмірің ұзақ болсын. Жұрма. Қане, берекет табың. Бәрекелі, бәрекелі, балларым. Ене, мен нанға барып келемен. Келін бер маңғыры. Хау, ене? Гаплерімді жақсылап тыңлап ал. Бүгіннен басылап көшеге азырақ шығасаң. Әсіресе ана қоңсыларға көп көріне берме. Хау, неге, ене? Мен оларға сені әмледар деп айттым. Жерігі де ауырлау деп қойдым. Яқшы, яқшы. Қолай уақыт тауып. Өзімізге мақұл баланы алғаннан кейін, тап өзің туғандай етіп алып келуің керек. Себебі ертең есін таңғаннан кейін, біреудің асырансы деген гапты еспеу керек қой. Дұрыс па? Хау, олай демес? Қызымай, сен адамларды білмейді екенсің. Ол адамларға еш жаманлық қылмасаң да, ішлері иттырнап сенің қуанышыңды көре алмайды. Біреуді қапалғанды жақсы көреді. Бенде біреуді қапа қылғанша, өзіңе жақсылық тіле, солай емес пе? Ал, соның ұшында, бала өзіміздікі емес екен ешкім білмеу керек. Әсіресе, ана, мамаңа айтпайық қой. Хау, бала алғаннан кейін елге білдіру керек деп естеді ғой едім. Қойшысы көшеде гәплерді. Күнімен не айтып тұрпа мен саған? Яқшы, яқшы, онда нанды не қылайын? Үйде өзім пісірейін бе? Қазір атам келіп шайға отырады ғой. Әкел Берман, өзім ақ барып келейін. Ана қоңсыларға
ақылқылы боламан деп және бір ескертіп қайтайын. Күйі тұғынлары күйі бөлсін. Яқшы. Кірін, кірін, кірін. Аға келіп еді. Насыр аға, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Және ішіп алдың ба? Насыр аға, азайтып атырман ғой, азайтып атырма. Азайтқаның осы ма? Насыр аға, білесі ғой, мен өзіме жауап беремін. Не кеп келін? Үйдегі затларды сатып, ішуге қарады. Үрліман! Қысқарт! Шықырат! Шақырдыңыз ба, аға? Жоқ қылымнаны! Тоқта! Мен саған не қыл дедім? Балаларыңды жақсы көресен бе? Ауан асыраға, жақсы көремен! Мені кешірін! Яқ, мен кешіруді білмеймін. Келін, өткен сапарғы ғап есің деме? Ауа есімде. Алып келдің бе? Ауа әкелдім. Міне. Міне, мұнау үйдің хүжетлері. Егер де, апарып сатып ішкен затларыңды бір айдың ішінде орнына қоймасаң, мұна үйдің хүжетлері мұна жігіттің атына өтеді. Түсіндің бе? Ал сенің өзіңді болса, түрмеге тығамын. Насыраға, Насыраға, мені кешірің, енді қайтып ішпеймен. Енді ішсем ит болайын. Насыраға, енді қайтып ішпеймен, мені кешірің, Насыраға. Мен кешіруді білмеймін. Келін, тірішілік қалай болып атыр? Ауға түсіріп, базарға алып шығып сатып жүрмен. Кейде бұл жоралар менен келіп, сол ауқатларымды жеп кетеді. Әй, ақмақ! Кеп бұлай, енді сен базарға шықпайсаң, біздердің объекттегі адамларға ауқат пісіресең. Қызыңды да қасың алып ал, көзіңнің алдында жүрсін. Яқшы, яқшы. Сен бұларға ошақ қазан туырлап бер. Яқшы, қазан, ошақ. Қазан, ошақ. Сен не қыласаң енді? Насыр аға, мен барлық айтқанларыңызды бежіремен. Керек десеңіз, хаялымның қасында жәрдемшісі болып жүремен. Оның ыдысларын жуаман, қазанын жуаман, от жаққышы болып қасында жүремен. Солай болсын. Шық! Бопты онда, болсаң. Яқшы аға, рахмет көп-көп. Келін, тоқта. Бер ма кел. Мұнау үйдің хүжетлерін алып қой. Бірақ күйеуің білмесін. Хүжет менде деп айтасаң. Егер ішсең, үйден айырылып қаламыз деп күйеуіңе оқтырып жүресің, яқшы ма? Бір ай өзің ұсылап жүрсін, оннан кейін біраз өзіне келіп қалады. Мынаны жасырып қой, көрсетпе. Яқшы аға, рахмет көп-көп. Жақсылығыңызды ұмытпаймын. Рахмет көп-көп. Береке табыл аға. Сау бол. Яқшы. Ақылды ақмақлардан үйрендіген кәп бар, естің бе? Естім, естім, Насыраға. Естім. Хош естіген болсаң, бұл ақмақлардың дәсінен қандай қарарға келдің? Насыраға, сіз бар құлла шаңырағыңызды бірінші орынға қойғансыз. Соның үшін мен сізден әм уақытта әбірет алуға харекет жасаймын. Әй, ақмақай, мен не деймін, қобзым не дейді деген екен баяғыда. Насырға айтынса, не істейін? Бұйрың аға. Ресторанлардың жағдайы дарамады. Қандай болып атыр? Өсу болады, жақсы. Қаншаға?
Сәлкем 2%. Конкуренттерді не? Меніңше, оларды да сондай. Неге өсім жоқ, өспей атыр ғой. Ана біреу, не еді ана? Мониторинг пе? Мониторинг. Мониторингтегі шала сауатлар не істеп атыр өзі? Ай, со, меніңше, Насырға солай жақсылап тексеру керек. Ей, қам келді. Базар деген нәрсе тексеру нәтижелері менен күтіп отырмайды. Тез анық тәуекелге бел байлау керек. Білдің бе? Болат Насыра. Хәзір ресторанларымыздың адамлары қаридарлардың үйлеріне зат алып барады, иә? Соның менен болды. Ауа. Солай ма? Солай. Бұндан кейін басқаша болады. Қандай? Жаңалық кіргіземіз. Аха. Егер қаридардың үйіне меймандар келсе, оларға официант қосымша беру керек. Ох, жазылай. Үй иесіне стол түзетуге, меймандарға қызмет етуге, анау-мынау барлығын өздері туырлайды. Ең кейінінде столларын жинастырып, бәрін тап-тұйнақтай етіп жинап, қолына тапсырады. Бұндай идеяны басқа ресторандағылар дәрі өздестіріп алады. Түсінікле. Соның үшін әрекет етуіміз керек. Мен ойлайман, дәстлепкі уақытлары қызметті керек болса, бейпұл сүлеміз керек. Дұрыс. Сонда қаридар әмбе уақытымыз дәртік болып қалады. Дұрыс па? Түсініклі. Насыраға, бұл жаңалықларыңызды тезірек әмелге асыруымыз керек. Ақылысыз. Тезірек педен. Насыраға, шеріклерімізбенен шартнаманы бастайтын уақытымыз болып қалды шамас. Бұпты, әзір мінекі, әзір. Мынаны тамамлап алайын. Тағы күншіғы шолаушысына атлы бір қанша топламлары жарық көрді, я, оқушылар? Мирадинов, тыныш отыр. Енді Ибрайым Юсуповтың қосықларын көрген. Балалардың әмесінен ұялып қалдым. Неге апамды жібересіз? Ақылыңыз сізді шаршатып қоймады ма, ене? Ағасына айтып, дәру жазасын бергіземен. Сабыр? Ау. Сізге жаңалығым бар. Жігітлер, және бір жерге барып отырайық та. Фархат, жолға қара. Фархат, не қылып қойдың?